Сәлеметсіздер ме, 7 сынып оқушылары, каналыма қош келдіңіздер, каналға тіркеліп, видеоны соңына дейін көріңіздер. Бүгін мектептерге 490 бойынша жиынтық бағалау тапсырмасы, яғни бізде ғана 490-да бір ғана жиынтық беріп отыр. Соңынан талдайтын боламыз, яғни бізде бөлім 19 ғасырдың және 20 ғасырдың басындағы Қазақстанның мәдениеті бөлім бойынша жиынтық бағалау тақырыбы 19 ғасырда мәдениеттің дамуы. Оқу мақсаты, яғни 19-шы ғасырдың екінші жартысында білім беру мен ағарту ісінің даму ерекшеліктерін түсіндіру. Халық ауыз әдебиеті мен музыка өнері туындыларының тарихи ерекшелігі ретінде құндылығын бағалау. Бағалау критерийі, яғни білім беру мен ағарту ісінің даму ерекшеліктерін анықтайсыздар. Халық ауыз әдебиеті мен музыка өнері туындыларының тарихи ерекшелігі ретіндегі құндылығына баға беретін боласыздар. Ойлау дағдыларын деңгейі, яғни қолдану. Орындалу уақыты 20 минут. Тапсырмаға тоқталайық. Бірінші тапсырмада білім беру мен ағарту саласында ерекшеліктерін анықтаңыз. Жалпы 19-шы ғасырдың бірінші жартысындағы білім беру, яғни ағарту саласы қалай қолға алынды. Жалпы қазақ жерінің Ресей құрамына қосылуының мәдениет саласындағы жағымды жақтарына, яғни ағарту саласы кеңейді. Жергілікті халықтың дәстүрі мен мәдениеті жаңа сипатта болды. 19-шы ғасырдың бас кезінде жалпы Қазақстанда ағарту ісі негізінен шәкірттерге, яғни мұсылман дінінің ережесі шариғат-у-иман, яғни Құранның жетіден бір бөлігі әпикек сияқты діни мазмұндағы кітаптарды үйреткен болатын. Енді бірінші тапсырмада бізді білім беру мен ағарту саласын ерекшеліктерін анықтаңыздар. Яғни 19-шы ғасырдың екінші жартысындағы білім беру мен ағарту саласының ерекшелігі қандай болды? Жалпы 19-шы ғасырды оқығанымыз балалар 1800-ші, яғни 20-ші жылдары, екінші жартысы оқығанымыз бұл 20-ші жылдары. 19-шы ғасырдың екінші жартысында Қазақстанда халыққа білім беру ісі екі бағытта жүргізілді, яғни бірі діни болса, екінші зайырлы болды. 1870 жылдан патша үкіметінің бастамасы бойынша медреселерде міндетті түрде орыс тілінің негіздерін үйрету негізделді. 1867-68 жылдарда әкімшілік реформалар бойынша мектептер мен медреселер ашу үшін уезд бастығының арнайы рұқсатымен алу керек болды. 1885 жылдан баста барлық өздерде ауыл шаруашылық мектептері ашылды. Олар қазақ өлкесінде білім және қолөнер түрлерін дамытуға бағыт ұстады. 1887 жылдан барлық жерде бірдей болыстық орыс мектептері пайда бола бастады. 19-шы ғасырда ауыл шаруашылық және де фельдшерлік мектептер ашыла бастады. Олар орта білімді дәрігер мамандарын даярлап шығарды. Алайда Қазақстандағы бірдей бір жоғары орны ашылған жоқ бұл кезде. Екінші тапсырмаға тоқталайық. 19-шы ғасырдың қазақ халқының ауыз әдебиеті мен музыка өнері туралы ойыңызды баптамасы формуласы арқылы пікіріңізді білдіріңіздер. Яғни сіздер оқушылар өздеріңіздің пікірлеріңізді жазатын боласыздар. Яғни позицияға, яғни 19-шы ғасырда қазақ халқының ауыз әдебиеті мен музыка өнері тарих дереккөздеріне құндылығы жоғары. Яғни жоғары болды ма, төмен болды ма, сіздер соны анықтап жатын боласыздар. Түсіндіруді себебі мынанда екі дәлел келтіре аламын, яғни сіздер өздеріңіз екі дәлел келтіру арқылы түсіндіресіздер. Үшіншінде мысалы мұны мынанда екі мысал арқылы дәлелдей аламын, яғни өздеріңіздің осы ауыз әдебиеті мен музыка саласындағы екі мысал келтіресіздер, яғни салдары соңында қорытынды жасайтын боласыздар. Позиция, яғни 19-шы ғасырда қазақ халқының ауыз әдебиеті мен музыка өнері тарихи дереккөздер ретінде құндылығы жоғары болды. Түсіндіру себебі қазақ халқының ауыз әдебиеті өзінің көркемдік нәрімен, түрі мен жанрларының молдығымен, тақырыптық және сюжеттік байлығымен, қоғамдық, әлеуметтік және де тәрбиелік терең мазмұнымен ерекшеленді. Ал екінші бір себебі ауызша айту фольклордан тек қана шығарылу, таралу жолы емес, бүкіл қоғаммен тарапынан қолдау тапқан өнердің басты шарты болды. Үлкенде кішіде ауызша өнер дәстүріне дағдыланды. Жасынан санасына сіңіріп, соңына ғана мойындады. Бүкіл қоғам ауызша өнер мектебі болды. Сондай-ақ қазақ халқы музыка өнеріне ерекше мән берген. Халықтың ән-күй өнері де жақсы дамыды. Мысал алатын болсақ, яғни фольклор үлгілерін жүйелі түрде жинау жұмысын 19-шы ғасырда жүзеге асты. Яғни Радлов, Потанин, Шохан Уәлиханов, Алекатуров, Васильев сияқты ғалымдар ауыз әдебиеті жанрларын зерттеді. Түптеп келгенде фольклорлық мұраны жинау және жарыққа шығару халықтың тұрмыс тіршілігімен, әдет ғұрпы, салт санасына, наным сенімін, дүниетаным білудің негізгі дерек көзі айналды.
Ер тарғын, қыз жібек, алпамыс, боз жігіт, мұңлық зарлық, шакрат, шакрат, тағы да басқа жырдастылар дүркін-дүркін қайта басып шығып отырды. 19-шы ғасырдың екінші жартысында Қазақстандағы музыка өнерінің дамуына Құрманғазы Сағырбайұлы, Дәулеткер Шығайұлы, Тәттімбет Қазанғапұлы, Ықылас Дүкенұлы сияқты композитор, музыканттар үлкен үлестерін қосты. Домбыра қобысы сыбызғы музыкалық аспаптар арқылы түрлі эпостарды, тарихи дастандарды, аңыз әңгімелер мен жырларды орында отырған екен. Қорытындылай келе, 19-шы ғасырда қазақ халқының ауыз әдебиеті жүйелі зерттелді, музыка өнері де жақсы дамыды. Біржан Қожаұлы, Ақан Сері Қорамсаұлы, Жаяу Мұса Байжанұлы, Құлтуа Сарматұлы сияқты және тағы да басқа көптеген ақын әнші композиторлардың шығармашылық және де орындаушылық шеберлігінің арқасында қазақ ән мәдениетінің классикалық үлгілері дамып жоғарғы дәрежеге көтеріліп отырды. Оқушылар, сіздерге видео пайдалы болса, менің каналыма тіркеуді ұмытпаңыздар, достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөліңіздер. Бөлісіңіздер, алдағы уақытта 90-дық тапсырмасы болады. Сау болыңыздар.